Тамара Дюсенованың сөзінше, республика аумағындағы 10 мың кәсіпорын башыларының арасында арнайы сауалнама жүргізілген. Бұл башыларының жартысы дерлік өз қызметкерлерінің санын қысқартпақ ниетте екен. Оралдағы Зенит зауытында да осындай жағдай қалыптасқан. Еліміздің әскери теңіз флоты мен шекара қызметіне кеме жасаумен айналысатын зауытта бүгінде тапсырыс азайған. Жағдай оңалмаса, зауыт басшылығы 260 жұмысшыны қысқартуы ықтимал. Қазір өз қаржымыздың есебінен жаңғырту жұмыстарымен айналысып жатырмыз. Бірақ біздің өнім жоспарымыздың құрылымы өзгерді. Зауыт жылдар бойы мемлекет тапсырысы бойынша қызмет атқарып келді. Бірақ қазір қауіптің бары рас. Облыс әкімі Алтай Көлгінов бүгінде тапсырыс жөніндегі мәселелер шешіліп жатқандығын жеткізді. Себебі зауыт қызметкерлері Тенгиз кен орнына қажетті мұнай газ құрылғысын жасап шығаруға қауқарлы. На Тенгизе 37 миллиардов. Тенгизге 37 миллиард инвестиция бөлінеді, ал Зенит зауыты ірі жобалардың сұранысына жауап беруге қауқарлы. Сондықтан жұмысшыларды қысқарту қаупін жою үшін жаңғырту мен әртараптандыруды қолға алу қажет. Жайық мұнай мекемесінің басшысы Жомарт Дәркеев жаппай қысқартудың Чинарев мұнай газ орнында да болуы мүмкіндігін жеткізді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі болса, кәсіпорындағы қысқарту мәселесін шешуге арналған жол картасы жасақталғандығын атап өтті. Мемлекет жұмысшыларды қайта мамандандыруға қаржы бөліп, осылайша оларды жұмысқа орналастыруға жәрдемдеспек. Ал жұмыс таба алмаған жандар әлеуметтік көмектен үмітті болмақ. Жоқ, мен ешқандай жұмысқа қатыспаймын, оқымаймын, тек қана жаңа атаулы әлеуметтік көмекті алып отырғым келеді дейтін болатын болса, онда ол семьяға атаулы әлеуметтік көмек тоқтатылады. Бүгінгідей келген адамның бәрін атаулы әлеуметтік көмекті біз бере бермейміз. Ол солай семьядағы жұмыс істейтін азамат жұмыс істеп атаулы әлеуметтік көмекті де алу керек. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі атқарушы орган басшыларымен арнайы кездесіп, бұл жиында әлеуметтік қамсыздандыруға қатысты заңнамалардағы өзгерістер сөз болды. Панар Мұсағалиева, Айбулат Жағыппар, Александр Грабаров, ТДК Хрекатиянасы.